Мухаммед Хайдар Дулати атындағы Тараз өңірлік университеті педагогика жоғары мектебі білім берудегі менеджмент кафедрасының аға оқытушысы Күміспекова Жазира Науатбекқызы. 10-шы лекция. Қазіргі мектептегі білім мазмұнының ғылыми негіздері. Жоспар бойынша екі сұрақ қарастырылады. Бірінші сұрақ. Білім мазмұны тұтас педагогикалық үдерістің компоненті. Екінші сұрақ. Құзыреттілік тәсілі негізінде Қазақстан Республикасында 12 жылдық мектептің білім мазмұнын модернизациялау. Тақырып бойынша қажетті әдебиеттер тізімі берілген. Білім мазмұны дегеніміз оқушыға берілетін білім, іскерлік және дағды жүйесі, шығармашылық іс-әрекет, эмоциялық қарым-қатынас тәжірибесі. Мемлекеттік жалпыға міндетті жалпы орта білім беру стандартын жасаудағы басты мақсат жалпы орта білім беретін мектептердің әр сатысындағы оқу процесінің барысында оқушы меңгеруге тиіс білімнің міндетті минимумын белгілеу. Мемлекеттік стандарт Қазақстан Республикасы жалпы орта білім жүйесі аясындағы білімнің жалпы нормаларын сақтай отырып, оқушыны саралап, оқытудың түрін таңдау құқығын қамтамасыз етеді. Бұл жолдың ерекшелігі неде? Мәселе не үшін оқытамыз деген сұраққа жауап алудан басталады. Бұл сұраққа жауап ретінде алынатын соңғы нәтижелер нақтыланады. Бұл нәтижелерге жеке пәндер бойынша меңгерген білім, білік дағдылар емес, өмірлік дағдылар жатады. Бұдан кейін шешілетін мәселе оқушыны оқуға қалай үйрету деген сұрақпен байланысты. Яғни бұл слайдта білім сапасын қамтамасыз ету жолдары көрсетілген. Тұтас педагогикалық үрдістің құрамдас бөліктері. Бірінші, яғни арнайы дайындығы. Білімі бар ұстаз педагогикалық үрдісті жүргізетін маман. Ол субъект, объект тұрғыдан қаралады. Субъект дегеніміз педагогикалық үрдісті жүргізуші ретінде, ал объект дегеніміз ол маман да шәкірттерден де тәрбие алады. Шәкірттерге тәрбие білім бере отырып, ұстаз өзін өзі тәрбиелейді, шәкірттерге бейімделеді. Екінші, шәкірт. Шәкірт объект және субъект ретінде қаралады. Шәкіртті ұстаз тәрбиелеп білім береді, ал ұстазға шәкірт ықпал етеді. Үшінші, педагогикалық үрдістің мазмұны. Ол адамның әлеуметтік қарым-қатынасынан туындайды. Төртінші, ұйымдастыру және басқару. Яғни, педагогикалық үрдістің мазмұны, мақсаты, міндеті, түрі, құралы жатады. Келесі, әдіс тәсілдер. Баланың іс-әрекеті әлеуметтік өмірмен байланысты. Сондықтан ұйымдастыру, басқару кешенінің түрлері өмірге бейімделу жағдайынан туындайды. Олар сабақ, саяхат, семинар, әңгіме, пікірсайыс, конференция. Ұйымдастыру және басқару кешенінің әдістері ұстаз бен шәкірттің арақатынасынан олардың психологиялық әлеуметтік қатынастарымен айқындалады. Мұнда қолданылатын әдістер шәкірттердің өзін-өзі басқаруы, жарыс, сендіру, жаттығу, талап қою, мадақтау және жазалау. Келесі педагогикалық үрдістің диагностикасы. Яғни, ұстаз бен шәкірттің тәрбие, оқу, үйрену процесін жүргізу барысында істің нәтижесін білу үшін алынатын ақпарат керек. Яғни, шәкірт нені білді, үйренді, қабылдады. Педагогикалық диагностиканың жолдары мен әдістері білімді, іскерлікті, дағдыны тексеру. Баланың еңбектігі, қоғамдық қызметтегі жемісі, шәкірттің іс-әрекеті және тәртібі. Келесі, педагогикалық үрдістің нәтижесін бағалау. Шәкірт іс-әрекеті нәтижесінің қорытындысы. Бағасын сол балаға қоршаған орта қауым береді. Баланың тәртібі, білімі, сыпайылығы күнделікті өмірде бағаланып отырады. 21-ші ғасырда білім беру жүйесінде әлемдік дамудың негізгі тенденциялары болып табылатын елеулі өзгерістер. Яғни қоғам дамуының қарқындылығы, мәдени аралық қатынастың кеңеюі, ақпараттық өндірістік қоғамға өту. Халықаралық ынтымақтастық нәтижесінде ғана шешілуі мүмкін басты мәселелерінің туындауы және өсуі. Қоғамның демократиялануы, экономиканың динамикалы дамуы, бәсекелестіктің өсуі. Адамзат капиталы мәнінің артуы. Білім беру жүйесіне
ықпал ететін негізгі факторлар. Ғылыми білім тұрақты жаңартуда. Техника мен технологиялардың жылдам даму қарқыны байқалуда. Еңбекті ұйымдастыру үлгісі өзгеруде. Қазіргі кезеңде белгілі бір сала мамандықтары бойынша жұмысқа орналасуда стандартты біліктердің жеткіліксіздігі. Қазіргі еңбек нарығында сұранысқа не дағдылар ересек адамдарда тапшы болуда. Орта білім жүйесін жаңартуда жүзеге асыру. Мақсаттары, мазмұны, әдістері, формалары және күтілетін нәтижелері. 21-ші ғасырдың өмірлік талаптарына сәйкес балаларды мектепке сапалы дайындауды, білім беру процесін бағыттау. 21-ші ғасырдың қажетті дағдылардың дамуын қамтамасыз ету. Сыни тұрғыдан ойлау және туындаған мәселелерді шеше білу. Ұжымдық жұмыс және көшбасшылық қасиеттер. Икемділік және жаңа шарттарға бейімделу қабілеті. Өз ойын ауызша және жазбаша сауатты жеткізе білу. Бастамшылық және кәсіпкерлік дағдылар. Білімге деген құштарлық. Ақпаратты іздеу және таба білу қабілеті. Бұл слайдта шет елдердегі 12 жылдық оқыту құрылымы мен ұзақтығы берілген. 12 жылдық білім жүйесі бойынша бұл бағыттарды жүзеге асыру үшін мұғалім негізгі 4 компонентпен таныс болуы тиіс. Бірінші – инварианттық компонент. Яғни, мемлекеттің бағалық оқу стандарты жүйесіндегі талаптар мен мазмұндарға жауап беретіндей жалпы міндетті оқу жоспарының бөлімін меңгеру. Екінші – вариативтік, яғни профильдік компонент. Оқу курстарының тереңділігін, оқытылатын пәндердің өзара байланыстылығын меңгеру. Үшінші – тұлғалық компонент. Оқушылардың өзіндік зерттеушілік дағдыларын қалыптастыруға байланысты мектеп ұсынған арнайы таңдау курстарын, оқу жоспарларын меңгеру. Келесі құзыреттілік тәсіл. Яғни 12 жылдық мектепте оқушының өзгермелі жағдайда әлеуметтік икемділігі мен әрекетін жүзеге асыру қабілетінде пайда болатын сапалар кешенін дамытуды көздейді. Функционалдық сауаттылық термині алғаш рет 1957 жылы ЮНЕСКО құжаттарында пайда болды. Функционалдық сауаттылық дегеніміз адамдардың әлеуметтік, мәдени, саяси және экономикалық қызметтерге белсене араласуы. Ондағы басты мақсат жалпы білім беретін мектептерде Қазақстан Республикасының зияткерлік, дене және рухани тұрғысынан дамыған азаматын қалыптастыру. Оның әлемде әлеуметтік бейімделуі болып табылады. Функционалдық сауаттылықтың түрлері. Оқушылардың сырт ортамен қарым-қатынас жасау қабілеті. Оқушылардың өзгермелі өмірге бейімделуінің шарты. Оқушылардың әлеуметтік мәдени дамуының өлшемі. Оқушылардың әлеуметтік дағдыларын дамытудың негізі. Оқушылардың білім-білік дағдыларының құзыреттілікке ұласу жолы. Оқушылардың ақпараттық проблемалардың шешімін таба алуы. Оқушылардың жеке бас қабілеттерін дамытудың тетігі. Білім мазмұнын анықтайтын нормативтік құжаттарға сипаттама. Мемлекеттік стандарт. Қазақстан Республикасының жалпы орта білім беретін мектептерінің оқу жүктемесі минимумына және оқушылардың дайындық деңгейлеріне мектеп бітірушілердің білімдерін объективті бағалауға, әртүрлі деңгейдегі оқу бағдарламаларын жасауға қажетті және білім туралы құжаттардың эквивалентілігіне қойылатын талаптарды тағайындайды. Білім стандарты мемлекеттің әрбір азаматы алдындағы өз кезегінде азаматтың мемлекет алдындағы жауапкершіліктерінің басын біріктіретін басты құжат. Бағдарлама жаңа оқу жоспарларын, жаңа буын оқулықтары мен оқу әдістемелік кешендерін енгізуге бағытталған және білім беру жүйесін ақпараттандыруды қоса алғанда оқытудың жаңа технологияларын енгізу мен материалдық-техникалық қамтамасыз етуді жақсарту міндеттері бір-бірімен өзара байланысты және білім беру жүйесін ақпараттандыру қашықтықтан оқытуды енгізу арқылы оқу процесінде заманауи технологиялар мен оқытудың мультимедиалық компьютерлік техникалық құралдарын толықтай енгізуді көздейді. Оқу пәнінің стандарты орта жалпы білім сатылары бойынша білім, профильді білім және қосымша білім беру бағдарламаларының мақсатын, міндетін, құрылымы мен мазмұнын және нақты оқу пәнін меңгертудің мерзімдерін анықтайтын құжат. Орта жалпы білімнің мектептік
компоненті. Мазмұндық, жұмыстық, оқу бағдарламаларында анықталатын және оқушылардың қабілеттілігі мен қызығушылығын ескеретін оқу жүктемесінің міндетті көлемі. Орта жалпы білімнің мемлекеттік жалпыға міндетті стандарты. Білімнің құрылымына, мазмұнына және оқушылардың дайындық деңгейлеріне қойылатын нормалар мен талаптар кешенін тағайындайтын құжат. Ол Қазақстан Республикасының заңдарымен сәйкестікте бекітіледі. Типтік оқу бағдарламасы меңгерілуге тиіс нақты білім мазмұны мен көлемін біліктілік пен дағдыларды анықтайтын құжат. Ол білім берудің мемлекеттік компонентінің мазмұнын ашады. Типтік оқу бағдарламасын Қазақстан Республикасының білім саласындағы орталық атқарушы орган бекітеді. Жұмыстық оқу бағдарламасы. Әр оқу пәні бойынша меңгерілуге тиіс мазмұн және білім білік дағдыларын анықтайтын құжат. Ол білім берудің мектептік компонентін ашып көрсетеді. Жұмыстық оқу жоспары. Базистік және типтік оқу жоспары негізінде жергілікті жағдайлар мен оқыту процесінің сатыларын ескеріп, оқытудың нақты бағыты үшін орта жалпы білім беретін мектептерде жасалатын және бекітілетін құжат. Типтік оқу жоспары. Қазақстан Республикасының білім беру саласындағы орталық атқарушы органы бекітетін негізгі құжат. Ол орта жалпы білім беретін мектептердің оқу бағыты мен профиліне байланысты қазақ және орыс тілдері мен әдебиеттерін оқу, ұйғыр, өзбек, тәжік тілінде жүретін мектептерде ана тілі мен әдебиетін бағдарлы пәндерді оқытуда бөлінетін сағат сандарын анықтайды. Оқу бағдарламаларында білім мазмұны сипатталады. Пәндер бойынша әр жылға оқылатын курс тараулары мен тақырыптарына бөлінетін сағаттар саны белгіленеді. Оқулықтар оқу бағдарламаларының негізінде жасалынады. Оқулық оқушыларға білім берудің негізгі көзі. Әрбір оқулыққа қойылатын талаптар, яғни оқу бағдарламасына сәйкес болу, оқу материалдарының жоғары идеялық және ғылыми деңгейінде түсінікті болып баяндалуы, пәнаралық байланыс және оны жетілдіру, оқу материалдарының оқушының жас ерекшеліктеріне сәйкестігі, оқушылар үшін ұғымды, қысқа және қызықты болуы, көрнекіліктермен жақсы жабдықталуы, тексеру, өзін-өзі тексеру және оқу нәтижелерін түзетуге арналған сұрақтар мен жаттығулардың болуы және оқытуда халықаралық тәжірибені ескеруі. Назарларыңызға рахмет.